Skills жобасына мен екінші рет қатысуым. Осымен біз аграр мәселесі бойынша үнемі мен жаңағы конкурста независимый эксперт дейді ғой, тәуелсіз эксперт ретінде мен қатысқам. Бұндай енді бағдарламалар, осындай конкурстар деуге болады. Өте енді мамандардың ішінде біліктілігін, білімділігін арттыратын және анықтайтын конкурстар деп есептеймін өзім. Я была приятно удивлена, насколько отличные результаты показали наши участники колледжей. 30 колледжей Павлодарской области, плюс 14 частных колледжей. Это огромный пласт специалистов, будущих специалистов, талантливых, умных, профессионалов для нашей Павлодарской области. Я очень этому рада.